Бүгінде ел игілігі үшін еңбек етіп жүрген жастарға мемлекет тарапынан қомақты қолдау көрсетілуде. Қостанай облысы да бұл үрдісті үнсіз қалдырмай, жастарға тиімді шартпен тұрғын үй алудың алғы шарттарын айтып, семинар-тренинг өткізді. Облыс әкімдігінің қоғамдық даму басқармасы мұрындық болған жиында тәжірибелі заңгерлер мен менеджерлер жас мамандарға баспана сатып алу мен жалға алудың тиімді жолдарын көрсетіп, сауалдарға жауап берді. Қазір тұрғын үйге қол жеткізудің ең тиімді жолы ретінде бірнеше мемлекеттік бағдарламалар іске қосылуда. Тіпті жастардың өзі бұл мүмкіндікті кеңінен қолдана алады. Десек те күні бүгін қызметтегі жас мамандардың бәрі баспаналы деп басып айту қиын. Мемлекеттік бағдарламалардың тиімділігіне басты назар аудармаған жастар бұл мүмкіндіктен бейхабар жүргендерін жасырмады. Осы күнге дейін өз баспанама қол жеткізу соншалықты мүмкін екенін ойламаппын. Күнделікті күйбеңмен жүргенде көп нәрсеге назар аудара бермейміз. Бүгінгі семинардан соң кәсіби мамандардың көмегіне жүгіне отырып, мемлекеттік бағдарламаларды тиімді пайдаланып, баспаналы болу жағын қолға алмақпын. Осындай теңдессіз ақпаратпен бөліскен жандарға барша студенттер мен жастар қауымы атынан алғыс білдіргім келеді. Қазіргі таңда нұрлы жер, жас отбасы, жас шаңырақ секілді бағдарламалар қол жетімді. Мысалға жас шаңырақ бағдарламасын барлық қазақстандықтардың баспаналы болуының бастауы деп айтуға болады. Оның мәні жастар облыс әкімдігі мен отбасы банкінің бірлескен қаражаты есебінен тұрғын үй сатып алуға жеңілдетілген несиеге қол жеткізе алады. Бастапқы жарнаның ең төменгі мөлшері 10%-дан басталады. Несиелендіру мерзімі 19 жылға дейін жүзеге асырылады. Бір реттік қарыз сомасы 15 миллион теңгеге дейінгі мөлшерді құрайды. Жас отбасылар мен жас мамандар үшін баспаналы болудың тиімді жолдары жетерлік. Ол үшін өтінім беруші қойылатын талаптарға сай келсе болғаны. Бұл ретте өңірлік бағдарламаға қатысушы 35 жасқа дейінгі жасты қамтуы керек. Мемлекеттік бағдарламалардың басым көпшілігі жас мамандарды несиелендіруге бағытталған. Осы орайда өтінімді қай жерде беруге болады, қандай ережелер бар және іске асу мерзімі жайлы сұрақтардың бәріне біз бүгін жауап берудеміз. Бағдарламаға қатысуға үмітті жастар Қостанай қаласында кемінде бір жыл тұрақты тіркеуде тұруы шарт. Сондай-ақ денсаулық сақтау, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, әлеуметтік қызметтер сияқты жоғары сұранысқа ие салаларда кемінде бір жыл жұмыс өтілі болуы тиіс. Семинар ұйымдастырушыларының айтуынша баспаналы болуға ниетті жастар берілген мүмкіндікті молынан пайдаланғандары жөн. Қазірден бастап банк қызметкерлері кеңес беріп, көмек қолын созуға дайын. Бақытжан Әлкебаев, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.